Айнақай, бір сөзіңізде есімде Кентау қаласы менің тәтті естеліктеріме толы қала деп айтып өткен болдыңыз. Жалпы Кентау қаласы туралы өз ойыңызды, еңбек өтіліңізді бастаған жылдары қандай еді, қазір қандай, сол бойынша қысқаша айтып өтіңізші. Иә, келісемін, өйткені Кентау қаласы менің расында да тәтті естеліктеріме толы қала. Мұнда өте танымал тұлғалардың, белгілі адамдардың дүниеге келген кел топырағында менің де туылғаныма өте қуаныштымын. Өйткені ең алғаш еңбек жолымды осы Кентау қаласында бастаған болатынмын. 2001 жылдары осы Кентау қаласына қарасты номер 5 Абай атындағы орта мектебінде ең алғаш ұстаздық қызметімді бастаған болатынмын. Қазіргі таңда осы облыс орталығы болып Түркістан облысы орталығына айналып, осы оның қарамағындағы Кентау қаласының қазіргі жағдайы көз қуантарлық, өйткені өте керемет, бұрын соңды еш жерде болмаған ұстаздар аллеясы пайда болып жатыр. Қаламыз өсіп, өркендеп, көркейіп жатыр. Біз соған қуанамыз, мақтанамыз. Киелі қаламыздың гүлденіп, көркеюіне біз қуаныштымыз. Жалпы Түркістан облысының әкімі Өмірсақ Шөкеев бір жиналыста, біз Кентау қаласына келген арнайы іссапарында Кентау мен Түркістанмен қосып Кентау қаласы дамиды деген. Ал қала әкімі Дәурен Мақажанов Кентаумен қоса ауылдық округтерде қатар дамиды деп өз тұжырымын айтқан болатын. Ал өзіңіздің ауылыңыздың дамуына тұрғын ретінде көңіліңіз тола ма? Әрине, өте көңілім толады. Өйткені қазір жолдардың салынуы, аяқ жолдардың салынуы, мына халықты түнгі уақыттағы жарықпен қамтамасыз етуі, бұл әрине халықтың, көпшіліктің көңіліне үлкен қуаныш ұялатады. Өйткені біздің ауыл да ауыл емес, осы екі қаланың ортасында болғандықтан қала типтес ауыл деп айтсақ та жарасады. Жалпы өзіңіздің балабақшадағы еңбек жолыңызды, балабақшаңыз туралы кішкене мағлұмат беріп өтіңізші. Қанша бала бар, қанша персонал бар деген. Иә, жалпы Шұғыла бөбекжай балабақшасы 2011 жылы елбасымыздың балапан бағдарламасының аясында ашылған болатын. Бұл 4 топқа негізделген. Бізде 100 бала тәрбиеленеді. Қазіргі таңда мына пандемияға байланысты кезекші топтармен 60 баланы қамтып отырған жағдайымыз бар. Бізде жалпы қызметкерлер саны 37. Оның ішінде педагогтар 14 болып табылады. Балабақшамыз халықтың ойынан шығып елдің алғысына бөлініп жатқан мекемелердің бірі. Біз енді көптеген басшылардан сұхбат аламыз, енді олар үлкен еде кісілер, енді мемлекеттік қызметкерлермен жұмыс жасағандықтан ол кісілерге оңайырақ. Ал енді сіздікі тәтті бүлдіршіндермен жұмыс жасаған қиын емес пе? Жоқ, неге қиын болады? Ол өте керемет. Бала біздің болашағымыз. Болашақтың барлығы негізі осы балабақшадан басталады. Сондықтан да сол елінің ұлтжанды патриот ұлдарын тәрбиелеуге біз атсалысқанымызға қуаныштымыз. Балабақша балаларымыз өте тәп-тәтті, олармен жұмыс жасау қиын емес, керісінше бізге бір рахат сезім сыйлайды деп ойлаймын. Жалпы енді биыл Кентау қаласы үшін мерейлі мерейтой, 65 жылдық мерейтой. Кентау қаласының тұрғындарын осы мерекемен құттықтасаңыз. Құрметті Кентау қаласының тұрғындары, сіздерді көркем шаһарымыздың 65 жылдық мерейтойымен құттықтаймын. Қаламыз өсіп өркендей берсін, көркейе берсін, ел үшін, халық үшін қызмет жасайтын азаматтарымыз аман болсын. Осы Кентаудың мерейтойына арналған 65 жылдық мерейтойына арналған кітаптың жарық көруіне атсалысқан марқұм Салтанат Атабекқызына және қала әкімі үлкен алғысымызды білдіреміз.